Жыл басынан бері облыстағы 3000-нан астам кәсіпкердің құқығы қорғалған. Оның ішіне негізсіз салынған салық бұйрықтары, жалға алынған жерлерге негізсіз талаптар қою әрекеттері анықталған. Бұл туралы Абай облысы прокурорының орынбасары Ермек Жақсыбаев айтты. Толығырақ келесі сюжетте. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес кәсіпкерлікті қолдау бойынша жүйелі шаралар қолға алынуда. Бұл ретте Абай облысы прокуратурасы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бағытында бірқатар шараларды жүзеге асыруда. Оның аясында әкімшілік кедергілер мен негізсіз тексерулерді жою үшін тұрақты түрде кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға бағытталған тексерістер мен талдаулар жүргізілуде. Жыл басынан бері облыстағы 3000-нан астам кәсіпкердің құқығы қорғалған. Бүгін талда 3000-нан астап кәсіпкерлік құқықтары қорғалды. Оның ішінде негізсіз салық бұйрықтары салынған, солардың жойылған, әкімшілік жауапкершілікке тартылатын қаулылар бұзылды. Одан басқа жер көлемінде жерге жалға алған жерлердің шарттарына негізсіз талаптар қойылған, соның негіздерін алып тастауға шара қолданды. Бұдан бөлек кәсіпкерлер тарапынан орын алатын заңға қайшы әрекеттер де бақылауда. Естеріңізге сала кетейік, оларға арналған мораторий мерзімі 2024 жылдың 1 қаңтарына дейін ұзартылған еді. Абай облысы прокурор орынбасарының айтуынша, аталған мораторий кәсіп иелерінің заңсыз әрекеттерін тексеруге шектеу бола алмайды. Кәсіпкерге мораторий жарияланған осы жылдың аяғына дейін, бірақ заң бойынша негіздер бар олар тексеруге. Оларды кәсіпкерлік кодекске ол жерде жазылған. Немесе прокуратура органдарының тексерумен және мемлекетті органдар шағымданса, кәсіпкер заңбұзушылық жасап жатса, не тағы да қылмыстық істер бойынша құқықтық органдар солардың тапсырмасы бойынша тексерілуге жатады. Сондай ақ облыс прокурорының орынбасары азаматтарды, оның ішінде кәсіпкерлерді шағымдары болған жағдайда заң көмегіне жүгінуге шақырды. Бұл ретте олар прокуратура сайтына өтініш қалдыруға немесе жеке келіп арыз беруіне болады. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.